Армысыздар, бармысыздар. Өткен аптада Нартай Ньюс шықпай қалып еді. Елдің арасында екі түрлі дақпырт кетіп. Көрермен, ай, Нартайға бірдеңе болды-ау. Чот ана бала жоқ. Ай, тіптен өлтіріп кетпесе болар еді деген әңгіме жіберіпті. Мына видео бәріне жарияланды ғой, көрдіңіздер, Ньюстың. Ал чиновниктер наконец-то нормально отырып шай ішетін болды. А то Нартай Ньюс жегенімізді желкемізден шығарушы еді. Бәйбіше, тоқал! Тефайлды қайнатшы деп терлеп жатыр дейді. Олай болса біз шенді шекпенділердің шіріген шаруаларын жіпке тізуді жалғастырамыз. Ендеше не істейміз? Бастаймыз. Кеттік. Алексей Цой. Мә, неше ай бойы қуалап жүріп алдыға сұхбатты, нағыз халыққа керек ақпараттық сұхбат болды. Негізі бұл да болса министрдің сауатты контентті таңдауы ғой. В смысле, мен емес, сіздерді. Яки Нартай Аралбайұлы каналының көрермендері сауатты. Сондықтан осы арнаға ғана шығып сөйлейін дегені. Өте дұрыс. Өйткені сіздер интернеттегі ең интеллигент көрерменсіздер. Рахмет. Гагарин айтпақшы, поехали. Осы аптада якобы халықты ойлайтын біздің билікке керемет тақырып табыла қалды. Ол шарындағы трагедия. Сел жүрді. Оқушылар ағып кетті. Салдарынан бір оқушы мен бір ұстаз көз жұмды. Ой, артынша жел болады, сел болады, жаңбыр жауады деп SMS жіберіп, жүйкеге тиетін қызмет өкілдері ақталуды бастады. Біз кінәлі емес, біз емес, no деп. Ал халыққа жағынатын тема таппай жүрген депутаты или депутаты сразу бастады. Шарында байланыс жоқ. Қиындыққа тап болған адам құтқарушыларға хабарласа алмайды депті. Оны медалі екінші дүниежүзілік соғыс ардагерінен де көп депутат айтты. Артур Платонов. Сонда деймді, адам өлмесе шарында байланыс жоғын білмеймеген ешкім? Енді связь жоқ екенін дәлелдеу үшін біз өлуіміз керек пе? Еще қыртып біздің шенеуніктер шарында шетелден турист шақырып жүр. Әй, шетелдік турист не теңің жылтырап жүр көтенің, а? Шомылу маусымы басталмай жатып, Қазақстанда 22 бала суға кетті. Так что мыжымай, отандастарымызды құтқарып алыңдаршы, турист деп қояды ғой еще. Ой, бля, оның бәрін бейту керек еді, бейту керек еді, Мынаны қараңыз. Алматының басшылары 26 миллион теңгеге шетелден блогерлар шақырып, қаланың әсем және табиғи тарихи жерлерін жарнамаламақ. Әй, сендер жынсыңдар ма? А так, анау сау адамның тірлігі емес негізі. Өйткені қалаң пробка, экология, ауа лас, бүкіл жерің жайма базар. Әй, не жарнамалайын деп жүрсіңдер? Ой, бәлі, шығатын жаға яқын. А так, ясын ғой. Ертең отчетта, ой, біз ананша блогер шақырып, мананша ақша жұмсадық деп қыртып отырасыңдар. Еще қараңыздар, Алматының шенеуніктері Грузия блогерлерін шақырмақ. Батумиі бар халық бізге атасының басына келе ме? Украина блогерлерін шақырыпты. Ай, президенті Зеленскийдің өзі Түркияға барып демалыңдар деген елдің азаматтары бәрін тастап Алматыға барып ауаға уланайықшы демейтін шығар енді. Йо-майо, еще бұлар Түркияның блогерлерін шақырмақшы. Біздің қуғынбайларды айтам. Әй, Түркияға біз бармасақ олар тосына келмейді ғой. Неңді көрсетесің? Осы шешімді қабылдаған сорлылар-ау. Еще оңтүстік Корея блогерлерін шақырыпты. Чиновниктер, ой, бля, десем, ә? Қалай ойлайсыздар, жігіттер? Чиновниктерге ой, бля, десем, обидно ма? А? Обидно. Обидно болса айтайын онда. Ой, қазақтар ол жаққа барып еңбек мигранты болып жүр. Сендер кәрістерді қалай әкелмексіңдер, а? Ол ма? Алматының чиновниктері Біріккен Араб Әмірліктерінің блогерлерін алдырмақ. Әй, Дубайы бар мемлекеттің азаматтары Алматыда не істейді? Әлде шарынға барып суға батырып жібермексіңдер ма? Это казахский аттракцион деп. А? Жуырда көрсетем Алматының былығын көріңіздер. Аз қалды ағай. Нағыз блогерлікті білмей жүр екен бұлар. Туризм демекші. Біздің ақылын ақша жеп қойған үкімет Түркістан облысын дамытуға 3,6 триллион теңге жұмсамақ. Әй, қуғынбайлар-ау,
Басқасын бәрі жетісіп тұрмет бізде. Суысыз, жолсыз, қаңырап жатқан өңірлерге бермейсіңдер мақшаны. Түркістанды дамыту керек деп бітті. Қудыра кетті біздің чиновниктер. Дамытқан түрлерің мынау ма? Салған стадиондарың бассейн болды. Ғимараттарының төбесі бірінші желде ұшып кетті. Ол ол ма? Әй, Түркістанның мақтаулы туристік зонасында туалет жоқ қой, туалет. Чиновник сағат автобуста отырдық. Елдеріміз деген жапсыз қалған туалет деген жоқ. Түркістанға келсе, Түркістанда туалет жоқ. Әлде 3,6 триллион теңгеге туалет саласыңдар ма? Түркістанды көруге ел басшылығының бәрі бар негізі, е? Оларды тамақтан соң қайда апардыңдар? Негізі басты қатырмай, ананша ақшаны бөлетін кезде халықпен неге ақылдаспайсыңдар? Йо-майо, ешуге бір ренжейсіңдер халық шуласа. Біздің чиновниктер, айналайындар, көкелер, сендер осы түк істемей ақ қойыңдаршы. Сендер бір бәле жасасаңдар бар ғой, только хуже становится. Ақылын құт жеп қойған қазақстандық чиновниктер, сендердің адамға зияндарың болмаса пайдаларың жоқ екенін түсіндік. Хотя бы малға көмектесіңдерші. Вот реалын айтам. Міне Павлодарда шыбын шіркей қаптап үй жануарлары қырылып жатыр. Қызылорданың Арал ауданында жерге көк шықпай 500 ірі қара мал өліп қалды. Маңғыстауда да сол. Мына фото қазір хит. Жылқылар көтерем, өлейін деп жүр. Ай, жегендерің желкелеріңнен шыққыр шенділер. Мынау не? Какого чёрта туризм дамытамыз деп триллиондар бөліп, блогер шақырамыз деп миллиондар беріп жетісіп жүрсіңдер. Адамға да, малға да пайдасы жоқ. Не қылған адамсыңдар сендер? Бейсенбіде ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев президентке есеп берді. Қазақстанның жалпы халықаралық резерв көлемі 95 миллиард ақш долларына жетті деді. Сол ақша қайда? Ай, адамдарымыз селден өліп, балаларымыз суға кетіп, малдарымыз қаталап қырылып жатыр ғой. 95 миллиард қайда? Біз қиналып жатырмыз ғой, көкелер ау. Бірақ суға фрукты мен шай ішіп, асқазандары фуаградан басқаны көтер алмайтын ұлттық банк төрағалары бізді қашан түсініп еді негізі, е? Еще Ерболат Досаев мамырда неге инфляцияның 7,2%-ға жеткенін, яки тамақтың да, заттың да қымбаттап кеткенін түсіндіру керек еді. Президентке оның себептерін айтты деген сухой сөз ғана тұр сайттарда, бүкіл жерде. Ау, банкир брат, қымбатшылықтан халық қой қиналып жатқан, бізге айтшыш не себеп екен? Әлде өтірік есебіңнен ұялдың ба? Бірақ негізі ұятпен қазақстандық шенеунік деген түсінік бір-біріне байланыспайтын сияқты, е? Еще Ерболат Досаев, бізге есеп беру есіңнен шығып кетпеді ма, яки елге? Бүгін елге есеп бермесең, ертең ел есіңді алады ғой. Ты знаешь об этом? Так что вот так вот, не надо. Завтра мәк-мәк сделаем. Мына масқараны қараңыз. Шымкентте VIP-сериямен сатылған 148 нөмірдің ақшасы бюджетке түспеген. Общий алғанда 44 миллион теңге. Қалалық мемлекеттік кірістер департаменті анықтапты. Бұған дейін байқамаған ба? Ой, білейін, боқтамайын десең, нервіңе тиеді осылар. Әй, сатқанда наместе төлетпейсіңдер ме ақшаны? Қарапайым адам бір теңге салық төлемесе қанын ішетін едіңдер ғой. Бірақ ойлап қарасаң, VIP-сериал нөмірді явно простой адам алмайды. Сол жемқорлар өздері ғой бөлісетін. Так что бұлардың тексерісі мына иттің тірлігі сияқты. Өз құйрығын өзі қуып кеткен ит тірлігі әйтеуір. Қазақстанның жолдарын меншіктеп алған Қазавтожолдың былығы мәжіліске жетті. Жүк көліктеріне ақылы жолдың тарифін 5 есе көтереміз деп сандырақтап еді ғой. Дереу фуралар тоқтап халық шулады. Жарайсыңдар, жігіттер. О-о-о, монтажер, мыналар емес, убери. Бәсе, осы жігіттерді айтам. Жарайсыңдар. Талаптарын қойды, ақылы жолдың бағасын өсірмесін деп. Ал депутаттар тиісті министрге ақшаны көтермеңдер, онсыз да бәрі қымбат депті. Мен таңғалам. Біздің депутаттарға, көкелер-ау, ең алғаш боп осы жаңалық шыққанда, халық шулағанда не бітіріп отырдыңдар? Ай қарап жұлдызданадыңдар ма? Фураның жүргізушілері митингке шығып еді, жалма-жан қосыла кеттіңдер. Арзан атақ әйтеуір бұларға керегі. Ана анекдот бар еді ғой, үйленгендер бір жаққа, үйленбегендер бір жаққа тұрсын десе, біреу ортасында әрі бер жүгіріп жүр дейді. Әй, нағып жүрсіңдер десе, ажырасқандар қай топқа барады деп. Сол айтпақшы, тек шу шығып мәселе шешілетін кезде, шошаңдап кіріп кететін депутаттардың тірлігі соны елестетеді.
Әйтпесе бізде проблема деген дофига ғой. Депутаты, мынаны айтыңдар шал. Шымкенттің тұрғыны Қызғалдақ жылғанда 9 миллион теңге айыппұл саламыз деп қуды полицейлер. Тіпті Қызғалдақты сараптамаға жіберді, иә? Білесіздер ғой. Дәл сол Шымкенттің іргесіндегі Түркістан облысында 5 есірткі тасымалдаушы ұсталды. Қазақстан, Өзбекстан, Тәжікстан азаматтары. Содан біздің былықпас билік не істеді деп ойлайсыздар? Қызғалдақ пен тауық үшін адам соттайтын сотымыз есірткі тасымалдаушылардың біреуін осы аптада бас бостандығын шептеп, яки қамалмайды, волада жүреді. Қалған төртеуіне 200 МРП-ға дейінгі айыппұл салып босатып жіберген. Логика қайда? Мынау не бықсып? Депутаттар, ал келесі аптада көтеріңдерше осы проблеманы. Нартай Ньюста айтылды деп. Ато кеуделеріндегі көк значоктан басқа сыйлайтын түктерің де қалмай бара жатыр. Ито значокта тудың суреті болғасын сыйлаймыз. Депутат демекші, Мақпал Мыса деген партия қалаулысының жазбасына көзім түсіп кетті. Көрдім, құладым ғой, короче. Бұл депутат театрлар ауылдарға гастрольге шықсын дейді. Сөйтсек ауылдың мәдениеті дамиды екен. Оппа, мынаны кім айтып тұр деп қарадым да күлкіден өлдім ғой, вообщем. Театрларды ауылға жіберейік деп отырған депутат ханым былтыр өзінің әдеби кешін өткізу үшін 28 миллион теңге жұмсаған ақын ғой. Еще ол ақша бюджеттен бөлінген. Коронавирус дағдарыс кезінде ақын болған енді депутат атанған Мақпал Мысаға бюджеттің есебінен, яки біздің есебімізден 28 миллион теңгеге кеш өткізіп беретіндей біздің чиновниктер неткен жомарт. Ол ма? Әлгі концерті концерт болды ғой. 23 ақпанда өтті кеш. Ал сол концертке керек жарақ алуға жұмсалатын қаржының келісім шарты 3 сәуірде жасалған. Прикол, иә? Кстати, депутат ханым, театрларды ауылға жіберейік деген өзінің сөзін Инстаграмына салып. Сол жерде диалог, қоғамдық құндылық деп жазыпты. Да ну. Онда мынауыңыз қалай, Мақпал Мыса? Осы бір жылдың ішінде не өзгерді деп ойлайсыз? Қандай канал? Азаттық радиосы. Жоқ, рахмет. Жоқ, енді тағы. Диалогыңыз қайда? Жалпы адамның сөзі мен ісі сәйкес келмесе, көп қиындық құны қалмайды. Осыны ескеріңіз. Мақпал Мыса бюджет есебінен 28 миллион теңгеге кешін өткізген ақын қазіргі депутат. Құрметті көрермен, гүлге қалайсыздар? Мына масқараны көрдіңіздер ме? Нұрсұлтан қаласының көшелерін көгалдандыруға 2020 жылы 20 миллиард теңге бөлінді деген ақпарат шықты. Құдай ау, не деген гүл анау? Мына суманы естігенде гүлдердің өзі да ну нафиг. Че, біз осынша қымбатпыз ба не деген шығар, иә? Мен шоқпын. Чиновниктерді тойдырамыз дегенше жалаң бұт қалатын болды ғой, иә. Хош, құрметті көрермен, сіздермен болған Нартай Ньюс, көргендеріңізге рахмет. Колокольчик басамыз, каналға жазыламыз, бөлсеміз. Келесі аптада кездескенше біз сіздер үшін қызмет қыламыз.